Ассалаумалейкум, жігіттер, қалайсыңдар? Короче, мынандай прикол болып жатыр. Атырауға кеттік қой қазір. Атырауға келіп тамақ алдық, байып оны жеп алып кейін қарай оралсақ деп жатсақ, жолда адамдар адамдар бар. Короче, Орал акимат қабылдамайды дейді сендерді. Короче, кейін қарай барыңдар. Теңізге қайтарып жатыр. Атыраудың шыға берісінен анандай блокпостта теңізге қарай жібермей тұр. Енді былай тұрмыз, мына жерде жарты сағаттан үш күн бұрын тұрғанбыз. Екі автобус мына жерде тұр. Вообще бес автобус шықтық теңізден. Қазір атырауда тұрмыз. Короче, не анда жоқ, не мұнда жоқ. Оралда акимат қабылдамайды дейді. Әбден Атырауға жеткеннен барып 10 минуттан кейін барып хабар келіпті ғой, қабылдамаймыз теңіздегі адамдарды деп. Сонда жоғарыда отырған басшылар не істеп отыр білмеймін. Екі ортада адамдардың бәрі сандалып қалшы шаршатып, мына блокпосттан ары қарай шығармай жатыр бізді. Қалай ел боламыз, а жігіттер? Қарындасыздар ғой.